Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың бес әлеуметтік бастамасының үшінші бастамасы – бұл білім алушылардың білім алудың қол жетінділігі және де сапасын артыру мәселесі. Одан басқа студент жастардың жатақанадағы жағдайын жақсарту мәселесі көтерілген болатын. Осы тұрғыда айта кету керек, біздің оқу орнымыздың білім алушылары жан-жақты қамқорлықты, жан-жақты қолдауды сезіну деп айтуға толық негіз бар. Өйткені білім алу толық тегін негізде, студенттеріміз одан басқа ұлттық нақыштағы жаңа үлгідегі ұлттық киімдермен және де аса күрделі аспаптармен қамтамасыз етіледі. Ал білім алушыларымыздың басым көпшілігі ауылдан келетін ескеретін болсақ, баспана мәселесі, яғни жатақхана мәселесі өте өзекті. Дарынды жастарымызға соңғы үлгідегі стандартқа, санитарлық нормаларға сай ғимараттың салынуы бұл өте қуанышты. Және де біздің студенттеріміз бен оқытушыларымыз осы жатақхананың тапсыруын асыға күтуде. Жоспар бойынша осы жылдың бірінші шілдесінде тапсырылады деген ойдамыз және соны асыға күтудеміз.